Қазақстанда коронавирус пандемиясына байланысты ұлттық бірыңғай тест кезінде санитарлық шаралар күшейтіледі. Бұл туралы білім және ғылым министрлігінің ұлттық тестілеу орталығы басшысы Дидар Смағұлов мәлімдеді. Ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу уақыты өзгеріссіз қалады. Біз 22 маусымнан бастап тестілеуді бастаймыз. Егер жағдай пандемияға байланысты өзгеретін болса, сынақ мерзімін тағы 2 аптаға ұзартуға болады, дейді Дидар Смағұлов. Тестілеу кезінде қауіпсіздік шаралары қолданылады. Сонымен қатар талапкерлердің дене температурасы өлшенеді. Сыныптағы түлектер саны да бұрынғыдан аз болады. Әдетте тестілеу кезінде бір аудиторияда 100-150 адам отырады. Ал бұл жолы 50 адамға дейін қысқартуды жоспарлап отырмыз. Егер эпидемиологиялық жағдай күрделі болса, онда 25-30 адам ғана болады. Түлектер арасында 2 метр қашықтық сақталуы керек.